Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге қазақтың ұлттық асы әсіп жасап көрсетемін. Қазақша шұжық деп атасаңыздар да болады. Басқа жерлерде бұны божо деп атайды. Өзінің осындай әдемі формасын сақтап, өте құнарлы тағам. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Және де видеоны соңына дейін қарап, менің қазақша каналымды қолдап кетіңіз. Әсіп жасауға бізге қажетті заттар ең алдымен осындай бірі пияз және кішкентай ғана сәбіз және 3 тісше чеснок қажет болады. Барлығын жуып, тазалап, алдын ала дайындап аламыз. Онан кейін тұз, бұрыш саламыз дәміне қарай. Және де осындай күрішімізді алдын ала жуып, тазалап, дайындап аламыз. Шамамен 4-5 қасықтай қажет болады. Оны да дайындап аламыз. Және ең бастысы бізге осындай жылқының қартасы қажет болады. Менде қазір бір үлкен, бір кішкентай қарта. Міндетті түрде салқын суға жуып, барлық лас нәрселерінен тазалап, яғни ішкі бөліктеріндегі бездердің барлығын алып тастаймыз. Қазір сіздерге ішкі бөліктерін көрсетемін. Мінекей, ешқандай да безді қалдырмай, жақсылап тұзды суға сала отыра, ағынды суға иісін барлығын кетіріп, жақсылап жуып аламыз. Енді әсібімізді жақсылап жасап бастайтын боламыз. Және де бізге осындай алдын ала тартылған жылқының еті қажет болады. Менде жылқы етінде май қосылған, сондықтан мен бұл жерде кішкене сұйық май қоспаймын. Егер салмаңызда осы яғни тартылған етіңіз де май болмаса, міндетті түрде кішкене май қосып жіберіңіз. Кішкене әдемі болып шығады, дәмді болып шығады. Алдын ала пиязымызды осылай кубиктап, майдалап, турап аламыз да, фарштың үстіне саламыз. Екінші кезекте сәбізімізді өте майдалап турасаңыздар да болады, немесе осындай үкіштің үлкен көзінен өткізіп алсаңыздар да болады. Мен осылай жасап шықтым, себебі өте оңай әрі тез жасалатын әдіс. Сіздерге де кеңес беремін. Сәбіздерімізді осы пияздың үстіне жақсылап барлығын салып аламыз. Ал үшінші кезекте сарымсақтарымызды да осылай үкіштен өткізіп аламыз. Небәрі 2-3 сарымсақ қоссаңыздар да жеткілікті. Барлығын әдемілеп салып алғаннан кейін дәміне қарай бір аз қасық болатындай тұзымызды саламыз. Және де қара бұрыш салуды да ұмытпаңыздар. Ешқандай да артық дәмдеуіш қосудың қажеті жоқ. Және ең соңында жуып тазаланған күрішімізді саламыз. Барлығын осылай салып, қолымызбен жақсылап тұрып араластырамыз. Астын үстіне қарай барлығы толық араласқанша араластырамыз да 5-10 минутқа қойып қоямыз. Кішкене тұзы сіңуі қажет. Мінекей біздің салмамыз дайын болды. Ендігі кезекте қартамызды дайындап аламыз. Бірінші мен кішкентай қартаға бір шетінен осылай жіппен түйіп шығамыз. Ашылып кетпейтіндей жібіңізді міндетті түрде 4-5 рет қабаттап алып, осылай айналдыра отыра видеода көргендеріңіздей байлап шығамыз. Ең соңында осылай әдемілеп түйіп алғаннан кейін түйілген қартамыздың екінші жағынан осылай салмаларын салып шығамыз. Фарштарымыз оңай әрі әдемі салыну үшін қолыңызбен алған фаршты осылай видеода көріп тұрғандай сопақша етіп, ұзынша етіп салып алсаңыз, осылай кіргізіп, оп-оңай сала саласыз. Мінекей мен барлығын салып болдым. Ендігі кезекте екінші жағын әдемілеп жіппен түйіп шығатын боламыз. Тағы да тығыздап, ашылып кетпейтіндей қайта-қайта түйіп шығамыз. Толықтай көз жеткізіп алыңыз. Мінекей мен бірінші кішкентай қазымды жақсылап салып алдым. Қатты тығыз қылып салудың қажеті жоқ. Өйткені бізде құрамында күріш болғаннан кейін күрішіміз піскен кезде 2 есе өзінің көлемін үлкейтеді. Сол үшін барлығын осылай әдемілеп салып аламыз. Үлкен қартаны да осылай әдемілеп салып шықтым. Үлкен кастрөлімізге салқын суды құйып, үстіне осы қарталарымызды саламыз. Міндетті түрде қартамыз суда батып тұруы қажет. Қақпағын жауып, газ отымыздың астын жағып, 1 рет қайнатып аламыз. Қартамыз 1 рет бұрқылдап қайнағаннан кейін газдың астын жайлатып, көбігін толықтай алып тастаймыз. Және де жай отта толықтай 1,5-2 сағаттай пісіретін боламыз. Мінекей менде қарталар толық пісті. Піскенін кәдімгі ағаш таяқшаның көмегімен тексеріп алсаңыздар болады. Яғни ағаш таяқшаны салған кезде өте оңай, жұмсақ болып тұрады. Қазір сіздерге толық суығаннан кейін кесіп көрсетемін. Байқасаңыздар өзінің формасын ұстап, өте әдемі болып шығады.
Қартамызды суға қайнатып алған кезде ешқандай да қартаны тесудің қажеті жоқ. Ағаш таяқшамен бұл қазы сияқты емес, қалың болғандықтан жарылмай әдемі болып шығады. Сіз бұны дастарханға холодныйға қойсаңыздар да болады, немесе былай тағамдармен ұсынсаңыздар да болады. Өте әрі тойымды, әрі құнарлы тағамдардың бірі. Мінекей біздің қартамыз дайын болды. Видеоны соңына дейін қарағыңызға көп рахмет. Алдағы уақытта өте керемет рецепттермен бөлісетін боламын. Ас болсын.